Өзісін ашып, нәпақа табамын деушілерге жаңа жеңілдіктер енгізілмек. Енді бизнесті тіркеу үшін кәсіпкер құжаттарды реттеудің 6 сатысынан емес, 3 кезеңнен өтсе жеткілікті. Бұл туралы Нұр Отан партиясы жанындағы кәсіпкерлікті қолдау жөніндегі республикалық қоғамдық кеңестің алғашқы отырысында мәлім болды. Жаңа құрылым отандық өнімнің көкжиегін кеңейтіп, жұмыс орындарының ашылуына серпін бермек. Еліміздің дүниежүзілік сауда ұйымына мүше болуы заман ағымынан қалыс қалмай, бәсекеге қабілеттілікті арттыруды көздейді, дейді мамандар. Енді бірге жобаларды қолға алатын кеңес құрамына парламент депутаттары, ұлттық кәсіпкерлер палатасының басшылығы, мемлекеттік органдардың мамандары мен білікті сарапшылар кірді. Ал төраға қызметіне мәжіліс депутаты Айгүл Соловьева тағайындалды. Еліміз Еуразиялық экономикалық одаққа, дүниежүзілік сауда ұйымына қадам басқан бүгінгі тарихи кезеңде, яғни отандық бизнестің алдынан жаңа нарық ашылған тұста елбасы алға қойған ұлы мақсаттарға жетелейтін халықтық бес реформаны, нұрлы жол бағдарламасын жүзеге асыруға кәсіпкерлерді барша қоғамды жұмылдыру үшін кәсіпкерлікті қолдау жөніндегі республикалық қоғамдық кеңесті құрып отырмыз. Бес реформаны институт реформаны орындау жөнінде 100 қадам нақты тапсырма берілсе, бұлай соны сараптама салатын болсаңыздар, соның 50 қадамы, яғни 50 бөлігі осы экономиканы көтеруге арналған. Бұл деген не? Бұл деген сөз, біз қалай болғанда да елдің экономикасын көтеруге, оның ішінде кәсіпкерлердің жұмысын алға дамытуға қол ұшын беруіміз керек. Сондықтан мына совет бүгінгі кеңес бүгінгі құрылып отқан өте бір дер кезінде, өмірге керекті кезінде дәл сәтінде құрылып отыр деп есептеуге болады.